Сәлем достар, бұл сенің тестті оңай тапсырып, жоғары бал алуың үшін тиімді әдістер ұсынатын ОБТ дайындалудың тың әдісі бағдарламасы. Өткен хабарымызда түркі қағанаты жайлы әңгімелеген болатынбыз. Бүгін сол тақырыпты әрі қарай жалғастырамыз. Батыс түркі қағанаты. Түркі қағанаты ыдырап, екке бөлінуі нәтижесінде пайда болған ерте орта ғасырлық түркілер мемлекеті. Оның тарихы 603-704 жылдар аралығы, шамамен 100 жылға жалғасқан. Бұл мемлекет Алтай тауынан Каспий теңізі жағалауына дейінгі ұлан байтақ жерді алып жатыр. Батыс түркі қағанаттың астанасы Жетісу жеріндегі Суяб қаласында, ал жазғы орталығы Мыңбұлақта болды. Батыс түркі қағанаты ежелгі үйсін жерін жайлап Қаратаудың шығыс баурайынан Жоңғарияға дейінгі жерді өздеріне қаратты. Сонымен қатар шығыс түрік қағанатының шығыс Түркістан және Орта Азияның Самарқанд, Бұхара тағы басқа қалаларын да басып алды. Батыс түркі қағанатында мекен еткен тайпаларды 10 оқ будын, 10 садақ халқы немесе 10 тайпалы халық деп атады. Олардың өздері екі топқа бөлінді. Дулы мен Нушеби. Нушеби тайпасы оңтүстікте тұрғандықтан олардың жағдайы жақсы болды. Себебі дәл солар мекен еткен жерден ұлы Жібек жолы өтетін. Қағанаттың этникалық құрамына ұйғыр, оғыз, сангю, түргеш, қимақ, қыпшақтар кірді. Батыс түркі қағанатының бірінші басшысы Тардуш болды. Алайда мемлекет жетістікке 610-618 жылдар аралығында таққа мұрагер шегу келгеннен кейін жете бастайды. Ал 618-630 жылдар аралығында таққа Тона қаған отырғаннан кейін мемлекеттің аумағы шығыс Алтайға дейін кеңейеді. Тона қаған қайтыс болғаннан кейін қағанат ішінде билік үшін тартыс басталады. Қағанаттағы тайпаның екіге, яғни Дулы мен Нушебиге бөлінетінін басында айтып кеткенбіз, естеріңізде болар. Міне, сол екі тайпаның арасындағы өзара талас қағанаттың ыдырап кетуіне қауіп төндіреді. Сол кезде қағанның бірі Ешпар елтеріс билікті қолына алып, мемлекетте реформа жүргізеді. Ол әр тайпаны аймаққа бөліп, әр қайсына бір-бірден басшы сайлап қояды. Алайда бұл мемлекеттің бірігіне емес, керісінше азаматтық соғыстың басталуына әкеледі. Бұл соғыс 17 жылға жалғасады, яғни 640 жылдан 657 жылға дейін. Әдетте осындай сәттерді көрші мемлекеттердің пайдаланатыны белгілі ғой. 659 жылы Қытай әскері Жетісу аймағына басып кіреді. Ешпар қаған тұтқынға түсіп көз жұмады. Осыдан кейін қағанат тәуелсіздігін жоғалтып, өмір сүруін тоқтатады. Батыс түркі қағанатының орнына Қазақстанда енді қарлық, оғыз және қимақтардан тұратын жаңа мемлекет пайда болады. Олардың әрқайсысы тарихта жеке-жеке мемлекет болып қаралады. Батыс түркі қағанатының социалды саяси жағдайының да қандай болғанына тоқтала кеткенде жөн көрдік. Қазақстан аймағында мекен еткен ерте феодалды мемлекеттер қағанаттар деп аталды. Батыс түркі мемлекетінің бірінші басшысы қаған жоғарғы билеуші, бүкіл жердің иесі болды. Жоғарғы лауазымдар жабығы, шат және елтебер қаған әулетінен шыққандарға берілді. Сот қызметтерін бұйрықтар мен тархандар атқарды. Салық бақылайтын намангерлер тудын деп аталса, негізгі еңбекші халық қара будын, қара халық деп аталды. Мемлекеттің басым бөлігінде негізінен қара будын немесе тобыр деп аталатын қарапайым халық мекен етті. Олар әр түрлі салықтар төлеуге мәжбүр болған. Солардың ең ауыры қан салығы еді. Мұны әскери борыш деп білді. Соғыс кезінде халықты ең қауіпті деген жерлерге тұрғызып, оларды тірі сауыт ретінде пайдаланды. Түріктердің көршілес тайпаларға шапқыншылық жасағандағы мақсаттарының бірі қолдар алу болған. Бұл орайда әдетте ұлдар мен қыздарды алған. Тұтқынға түскен құл мен күңдер кейін ауыл шаруашылығындағы қара жұмыстарға жегіліп, қала көркін көркейтуге арналған ауыр қызметтерге пайдаланған. Таттар соғды тілдес халық, батыс түркілерге тәуелді ел. Олар сауда және ауыл шаруашылығымен айналысқан. 7-ші ғасырдың ортасына қарай 16 жылға, яғни 640 пен 657 жылдар аралығында созылған қағанат ішіндегі өзара тартыс қағанатты әлсіретіп, ақыры мемлекет жойылып тынады.
Енді әдеттегідей тест тапсырмаларына келейік. Сонымен бірінші сұрақ. Батыс түркі қағанатының астанасы. Жауаптың нұсқалары. А. Баласоғын. Б. Суяб. С. Тараз. Д. Шаш. Және Е. Сығанақ. Дұрыс жауап Б. Суяб. Екінші сұрақ. Батыс түркі қағанатында бұйрық пен тархан атағы кімдерге берілді? Жауаптың нұсқалары. А. Әскери қолбасшыларға. Б. Заң міндеттерін атқаратындарға. С. Салық мәселесін атқаратындарға. Д. Сот мәселесін атқаратындарға. Және Е. Ақсүйектерге. Дұрыс жауап Д. Сот мәселесін атқаратындарға. Сонымен үшінші сұрақ. Батыс түркі қағанатының хронологиялық тарихы. Жауаптың нұсқалары. А. 704-756 жылдар. Б. 552-603 жылдар. С. 603-704 жылдар. Д. 603-656 жылдар. Және Е. 603-744 жылдар. Дұрыс жауап С. 603-704 жылдар. Бесінші сұрақ. Батыс түркі қағанатының алғашқы билеушісі. Жауаптың нұсқалары. А. Тардуш. Б. Шегу. С. Тон. Д. Бумын. Және Е. Мұқан. Дұрыс жауап А. Тардуш. Келесі сұрақ. Батыс түркі қағанаты құрамында болған тайпалар. Жауаптың нұсқалары. А. Дулы және Нұржебей. Б. Қимақ пен Қыпшақ. С. Ғұндар. Д. Дай. Және Е. Керейлер. Дұрыс жауап А. Дулы және Нұржебей. Осы сұрақтардың көбі 2012 жылы мектеп бітірген түлектердің тест тапсырмаларында кездескен. Дәл осы жылы тест базасындағы сұрақтар жаңартылған болатын. Мемлекеттік емтиханды осы жылы тапсырған бүгінгі кейіпкеріміз тесттен 104 алып, өзі қалаған оқуға түсті. Ең басты айтар кеңесім, топпен жұмыс істеп үйрену қажет деген келеді. Себебі топпен жұмыс істей білу ол өте тиімді және әрі икемді болып келеді. Сабақ аяқталған соң сыныптағы оқушылармен бірге демалып, содан соң тамақтанып, бос сыныпқа немесе кітапханаға барып дайындалған өте дұрыс. Себебі топпен жұмыс істеуде өзің білмеген сұрақты екіншісінен не болмаса басқалардан сұрап біле аласың, басқалардың білмеген сұрақтарын сен білесің, оларға қызығып түсіндіресің, яғни бұл өте пайдалы. Ұлттық бірыңғай тестілеуінде, яғни ұйқы қанық болу керек, және де жақсы тәбеттену керек. Мен осы ОБТ-ға дайындалған кезде ең бірінші қазақ тілі пәнінен бастайтынмын. Қазақ тілі пәніндегі тесттегі жауаптарды шешу үшін маған 5 минут уақыт керек. Қалған келесі 10 минутымды орыс тілі пәнін жауаптарын шешуге жұмсайтынмын. Өзімнің таңдаған 5-ші пәнім ол география пәні болды. География пәнінің сұрақтарын барлығын жаттап, өзіме жаттаған оңай сұрақтарым келіп, сол география пәнін шешетінмін. Келесі уақытым менің Қазақстан тарихы және де өзімізге белгілі, яғни күрделі пән математика пәніне жұмсайтын. Математика пәнін шешіп отырғанда есептерін білмей қалсам, тез арада Қазақстан тарихы пәніне көшетін. Қазақстан тарихы пәнінен жаттаған сұрақтарым келсе, жауапқа мен нақты түрде дайын және өзім білетін болсам, бірден жауап беретінмін. Қазақстан тарихы пәнін шешіп болған соң, математиканы ары қарай өзім дұрыс есептерді шешіп, сонымен осылайша ОБТ-ны ұлттық бірыңғай тестілеуін аяқтайтынмын. Менің осы жас түлектерге, яғни болашақ осы абитуриенттерге айтатыным, ең бастысы үрейленбеу керек. Өз біліміңе сенсең, әрдайым өзің жеңіп, жаңа өзің қалаған жоғарғы оқу орнына түсіп, өзің қалаған жаңа балыңды аласың. Сол үшін болашақ жас түлектерге менің айтатыным тек қана алға және өз білімдеріңе сенулеріне тілектеспін. Сәттілік. Бірлік бар жерде тірлік бар деген қазақтың мақалы орында айтылған. Батыс түркі қағанаты сол ішке ауыз біршіліктің жоқтығынан күйреді. Құрметті мектеп бітіруші түлектер, ауыз біршілік сендерге де керек. Бір-біріңмен тату болып, топ болып емтиханға дайындалсаңдар, тесттен жоғары бал алатындарыңа сенімдімін. Біздің бағдарламаны сондай-ақ www.bilimtv.kz сайтынан да көре аласың. Келесі көріскенше, сау болыңдар.